Қайырлы күн, құрметті оқушылар, есімім Дәурен Толбасы, математика пәнінің мұғалімі, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз бұл бөлшек рационал теңсіздіктер. Оның алдыңғы тақырыптарда біз бөлшек рационал теңдеулерді өткен болатынбыз, және ол жерде бөлшек рационал теңдеулердің шығару жолдарын қарастырдық. Бүгінгі өтетін тақырыбымызда сол теңдеулердің теңсіздіктерін қарастырамыз, және бұл теңсіздіктер де ұбт-да кем дегенде бір есеп келеді, немесе бір есептің базасы ретінде келетін болады. Сондықтан сабағымызды мұқият таңдайық. Егер сабаққа дайын болсақ, онда сабағымызды бастаймыз. Ал кеттік. Сонымен оқушылар, ең бірінші слайдқа көшейік. Бұл жерде бізде мынандай есеп берілген екен, бұл есепті біз қалай шығарамыз. Жалпы формула бойынша бізде f бөлінген g деген формуланы білеміз, бұл бөлшек рационал теңдеудің берілгені, яғни жоғарыда да төменде де функция бар. Осы жерде бізде мына жерде 0 болатын болса, біз осы арқылы біз есепті шығара алады екенбіз. Алдында айтылғанда f 0-ге тең және g 0-ге тең емес деп осындай қарастырамыз. Бұл жақта да. Олай болса, оқушылар, бірінші есепте бізде мына жерде 0 тұр, жоғарыда және төменде бізде функциялар тұр, былай айтқан кезде өрнектер тұр. Осы өрнектердің барлығын біз 0-ге теңестіреміз. Яғни, x минус 5-ті 0-ге теңестіреміз. Дәл сол секілді 4 минус x-ті 0-ге тең емес деп жазамыз. Ары қарай оқушылар, x тең 0 қосылған 5, x тең болады 5-ке. Мына жақта оқушылар, минус x тең емес 0 азайтылған 4, минус x тең емес минус 4, 2 минус 1-1-мен жойды, x тең емес 4-ке деп аламыз. Ары қарай оқушылар, сан сәулесін саламыз. Так, сан сөйлесін саламыз. Осы жерден 4 пен 5 белгілейм. 4 оқушылар әр қашанда бізде ашық нүкте болады. Неге дейтін болсақ, өйткені x 4-ке тең емес. Яғни бөлімде тұрғанда біз яғни 0-ге тең емес деп алатын болсақ, ол всегда ашық нүкте болады. Ал мына 5-тің ашық немесе жабық болуы ол мына жердегі таңбаға байланысты. Егер де мына жерде бізде үлкен не тең немесе кіші не тең деп келген болса, онда бұл жерде жабық нүкте болатын еді. Біздің жағдайымызда үлкен немесе кіші таңбасының үлкен таңбасы тұрғандықтан, бұл бізде ашық нүкте аламыз. Яғни бізде оқшар 5-те ашық нүкте. Біз білеміз, мұнда минус шексіздік, плюс шексіздік бар екен білеміз. Енді осын жасап болғаннан кейін біз 3 аралыққа бөлеміз, яғни бізде 3 аралық бар. Енді оқушылар, таңба қою мәселесіне тоқталып өтейік. Интервалда біз қалай таңба қойдық, бұнда дәл сондай таңба қоямыз. X-тің алдына қараймыз. X-тің алдында ешнәрсе жоқ. Ешнәрсе жоқ болса, онда плюс таңбасы бар. Келесі бөліміне қараймыз. Бөлімде X-тің алдына минус таңбасы бар, яғни бұл минус. Плюс минусты бір-біріне көбейтетін болсақ, бұнда минус таңбасы болады. Яғни оң жақтан бастап минус, плюс, минус таңбасын жазамыз. Және біздің бөлшегіміз 0-ден үлкен болғандықтан біз плюс жауаптарын белгілейміз. Сонда бұл есептің шешімі оқушылар 4 пен 5-тің аралығы болып табылады. Болды оқушылар, бар жоғы осы нәрсе. Яғни жоғарғы дәрежелі теңсіздіктен айырмашылығы, яғни бөлшек бөлімінде болады, соны 0-ге тең емес деп аламыз, және ол всегда ашық нүкте болады. Бітті. Я? Келесі есепте тоқталайық. Келесі есепте дай сондай, яғни мұнда 0-ге тең деп тұр, олай болса мен x квадрат минус x минус 2-ні 0-ге тең деймін, 4 минус x-ті 0-ге тең емес деп жазамын. Яғни жоғары жақты 0-ге теңестіреміз, бөлімі 0-ге тең емес деп аламыз. Мына жерге мынандай таңба қойып қояйын, чтобы түсінікті болу үшін. Келесінде мен мұны a тең 1, v тең минус 1, s тең минус 2 деп дискриминантқа сап аламын. Яғни минус 1-дің квадраты минус 4 көбейту 1 көбейту минус 2, 2 минус менде плюске тең, ал минус 1-дің квадраты өз-өзімен плюс болады. Сонда дискриминант 1 қосылған 8, яғни бізде 9-ға тең. Мына жақта оқушылар, минус x тең емес 0 азайтылған 4, минус x тең емес минус 4, x тең емес 4-ке. Енді осы жерде, мына мен до конца шығармаппын ғой, x 1, 2 тең, минус v, минус v, плюс минус түбірасы 9, бөлімінде 2. Осы жерден бізде 2 шешім шығады. Біріншісі 1 қосылған 3 бөлімінде 2 болса, екінші түбір 1 минус 3 бөлімінде 2. Мына жақтан бізде 4 бөлімінде 2 тең 2-ге тең, мұнда минус 2 бөлімінде 2 тең, минус 1-ге тең. Енді осылар бізде оқшар түбірлері, яғни шешімдері. Осыларды мен сан сәулесіне саламын. Мына жерде минус шексіздік, мұнда менде плюс шексіздік. Бірінші мен минус 1-ді орнатам.
Оқшар қарандар, минус 1 менде жабы нүкте болады. Неге жабы нүкте болады деген сұраққа жауап берейін. Қарандар оқшар, мына жерде кіші нетен деген таңба тұр. Және бұл 1 минус 1 деген таңба жоғарыдан келді. Сондықтан бұл менде минус 1-ді жабы нүкте ретінде белгілейм. 2-де менде жабы нүкте. Ал 4-ке келетін болсақ, ол ашық нүкте болады. Себебі ол 4-ке тең емес, я? Тең емес таңбасы тұр. Сондықтан 4 менде жабы емес, ашық нүкте. Енді x квадраттың алдына қарайым. Яғни ең үлкен дәрежеге қараймыз, ол бізде плюс, я, x квадраттың алды плюс. Ал төменде x-тің алдына қараймыз, ол минус. Ал плюсті минусқа бөлсек, минус таңбасынан бастаймыз. Минус, плюс, минус, плюс. Бізге керек 0-ден кіші амалдар. Яғни біз осы аралықтарын белгілейміз. Жауабы тік жақша минус 1-ден 2-нің арасы, және 4-тен плюс x-дік аралығы болып табылады. Келесі оқшар, есепке тоқталайық. Аха, бұл жерде бізде не болды? Бөлім, бұл жерде бізде оң жағы 0-ге тең емес. Мұндай жағдайларда қалай жасаймыз? Мұндай жағдайларда оқшар былай жасайды екеміз. Бірінші, біз барлығын сол жаққа өткіземіз, яғни біздің форматымыз f бөлінген g артық не тең 0 болу керек. Жақсы ма? Сондықтан мен битем x квадраттан мынаны өткізген кезде минус x минус 2 деп өткіземін, бөлімінде 1 плюс x. Яғни мен өткізген кезде бірден алымдарын азайттым, себебі олардың ортақ бөлімдері бірдей. Ортақ бөлімдері бірдей болса, алымдарын азайтамыз. Ал болмаса, біз ортақ бөлімге келтіреміз. Енді ары қарай оқшар түсінікті деп ойлаймын. X квадрат минус x минус 2-ні 0-ге теңестіреміз. Ал 1 қосылған x-ті 0-ге тең емес деп аламыз. Мынаны шығарып тастаған оңай болып тұр. Сондықтан x тең емес минус 1-ге. Мұнда келетін болсақ, a тең 1, v тең минус 1, s тең минус 2. Так, дискриминант бойынша минус 1-дің квадраты минус 4 көбейту, 1 көбейту минус 2, 2 минус плюс береді. Сонда дискриминант тең 9. Ар қарай x 1, 2 тең 1 плюс минус 3 бөлімінде 2. Так, бұл жерден бізде 2 және минус 1 деген шешімдер шықты. Аха, қазір қызық болайын деп жатыр оқшар. Нәтижеде қызық болайын деп жатыр. Қарандар, x-тің шешімі, науда бізде x-тің шешімі, я? Енді оқшар асықпай сан сәулесін саламыз. Мұнда минус шексіздікті, мұнда плюс шексіздікті белгілейміз. Так. Белгілеп болғаннан кейін біз келесі әдіске көшеміз. Сократик сайқы. Келесі біз енді былай жасаймыз. Ең бірінші минус 1-ді белгілейін деп жатырмын. Қарандар, мұнда оқшар x минус 1-ге тең емес, ашық нүкте болу керек. Және мына жақта тағы бір нүкте шықты x минус 1-ге тең деп. Яғни минус 1 деген нүкте қанша рет қайталанып тұр? 2 рет қайталанып тұр. Жақсы ма? Яғни мен оқшар 2 сызық жүргіземін. Енді ашық нүкте бола ма, жабық нүкте бола ма деген сұраққа келеміз. Қарандар, минус 1 деген бұл бөлімде болғандықтан бұл ашық нүкте болып тұр еді. Мына жерде минус 1-ге тең, және мына жерде жабық нүкте болып тұр. Егер ашық нүкте мен жабық нүкте бір нүктеде болса, онда ашық нүкте жеңіп кетеді. Сондықтан бұл жерде минус 1 деген нүкте ашық нүкте болады. Және бұған 2 сызық жүргіземіз. Себебі минус 1 деген 2 рет қайталанған. Дәл сол кезде енді 2-ге тоқталайық. 2 бұл бізде жабық нүкте, себебі бұл ешқандай тең емес деген таңба тұрған жоқ. Соны және мына жерде таңба бізде бар, я? Яғни бұл артық деген таңба. Енді таңбасына тоқталатын болсақ, біз ықшамдалған түрінде тоқталамыз. X квадраттың алды плюс, x-тің алды плюс, яғни оң жақтан плюстен бастаймын. Плюс, минус, минус. Яғни 2 сызық болса, таңба өзгермейтінін айтып өтейік. Енді оқшар, біздің бөліміз 0-ден үлкен болу керек, сондықтан біз 2-ден плюс шексіздікті аламыз, яғни бұл есептің шешімі 2-ден плюс шексіздік, x тиесілі. Кеттік, ары қарай жалғастырамыз. Келесі есепте бізде тоже қызық есеп. X квадрат минус x минус 2 тең 0, x минус 4-тің квадраты тең емес 0 деп жазамыз. Енді оқшар, мына жерден бізде жаңаға түбірлер шығайын деп тұр, 2 ма? Так, 2 мен минус 1 шығады. Ал мұнда жерде оқшар, қарандар, квадрат болса, біз қалай жасайтын едік есімізде ма? X минус 4-ті тең емес 0 деп жазамыз. X тең емес 0 қосылған 4, X тең емес 4. Және мұнда 2 болғандықтан, бұл 4 деген түбір 2 рет қайталанады ғой, сондықтан мұнда 2 деп қоямын. Бұның мағынасы оқшар, X минус 4 тең емес 0 деген сөз, яғни 4-ке тең емес деген 2 жағдайда бар, яғни 2 рет қайталанады. Негізінде біз жазуымыз керек еді. X минус 4, X минус 4 тең емес 0-ге, X минус 4 тең емес 0-ге, X минус 4 тең емес 0-ге, X тең емес 4-ке, X тең емес 4-ке деп жазуымыз керек еді, бірақ математикада былай жасап отпайды. Яғни олар бірінші шешімін табады, және сол түбір 2 рет қайталанады деп жаза салады.
Енді оқшар осы шыққан нәтижелерін бәрін сан сәулесіне белгілейміз. Минус шексіздік пен плюс шексіздік. Бірінші ең кішкентай минус бір, ол мене жабы нүкте, өткені мына жерде тең емес, тең деген бар. Келесі екіде жабы нүкте, ал төртке тоқталатын болсақ, ол мене ашық нүкте болады, себебі тең емес. Және маған мен екі сызық жүргіземін, өткені төрт деген тең емес деген жауап екі рет қайталанған. Енді таңбасына тоқталайық. Біз айтып өттік, егер де жақшада квадрат болса, яғни жұп дәрежелі болса, онда бұның таңбасы всегда плюс болады, немесе қарастырмасақ та болады. Ал мына жерде x квадраттың алды плюс, яғни оң жақтан бастап плюс таңбасымен болады. Екі сызық болса таңба өзгермейтінде еске түсіріп өтейік, және біз минустарды белгілейміз. Сонда бұл есептің шешімі оқшар, тік жақша 1 мен 2-нің аралығы болды. Керемет. Келесі оқшар 8-ші тапсырма, бұндайда есеп келеді. Егер оқшар осына есеп келетін болса, 2-нің астында көрінбейтін 1 бар деп аламыз. Яғни біз оқшар ортақ бөлім береміз, және ортақ бөлім x-тан береміз. Сонда біздің есеміз былай болды. 3x мына жерде 2x бөлінген x, яғни x астына да үстіне де көбейтіледі. Ары қарай оқшар біз бітеміз, бәрін сол жаққа жинаймыз. 3 азайтылған 2x бөлімінде x кішіне тең 0. Ары қарай бұл біздің білетін теңдеуіміз. Яғни жоғары жақты 0-ге тең деп аламыз, ал бөлімі 0-ге тең емес деп аламыз. Минус 2x тең 0 азайтылған 3, минус 2x тең минус 3. 2 минус кетті, 2x тең 3, x тең 3 бөлінген 2, x тең 1,5. Ал мына жерде x 0-ге тең емес деп бірден шешімін беріп тұр. Енді оқшар бізге сан сәулесін саламыз, 1,5-ды белгілеймін, ол менде жабық нүкте, өткені ол жоғарыдан шыққан түбір, ал 0 менде ашық нүкте, өткені ол тең емес. Енді оқшар мына ең соңғы теңсіздікке қараймыз, x-тің алды оқшар минус, x-тің алды плюс, минусты плюске көбейтсек, минус таңбасынан басталады. Және бізде 0-ден кіші болғандықтан мен минус таңбаларын белгілеймін. Сонда бұл есептің шешімі минус шексіздіктен 0 аралығы, және тік жақша 1,5-тен плюс шексіздік аралығы болады екен. Так. Келесі оқшар 9-ші тапсырмаға тоқталайық. Бұл есепте дәл сондай 2-нің астына көрінбейтін бір бар деп аламыз, яғни x астында 2 минус x, мұнда жерде 2-нің астын көрінбейтін бір бар, ортақ бөлімді 2 минус x-тан береміз. Сонда x бөлімде 2 минус x кішіне тең. Так, 2-ні көбейтеміз, бұлшын бұлай оптыру, 2, 2 минус x бөлімінде 2 минус x. Так, жақшаны ашып жіберейік, жақшаны ашатымызақ бізде не болады? 4 азайтылған 2x бөлімінде 2 минус x. Бөлімдері бірде болғандықтан біз азайтамыз, x азайту 4. Ал мұны қосу 2x болып барады, бөлімінде 2 минус x кіші не тең 0. Арғарай оқшар, x пен 2x қосамыз, яғни 3x минус 4, алымында 2 минус x болды. Әбден ықшамдап болғаннан кейін барып, енді келесі кірсеміз. 3x минус 4-ті 0-ге теңестіреміз, 2 минус x-ті 0-ге тең емес деп аламыз. 3x тең 0 қосылған 4, 3x тең 4, x тең 4 бөлі 3. Мұнда минус x тең емес 0 азайту 2, минус x тең емес минус 2, x тең емес 2. Енді ары қарай оқшар сан сәулесін белгілейміз. Мұнда минус шексіздік, мұнда плюс шексіздік бар. Келесінде оқшар 4-тен 3-ті белгілейм, ол менде жабық нүкте болады, және 2 менде ашық нүкте болады. Так, енді таңба қоятын кезде оқшар x-тің алдына қараймыз плюс, x-тің алдына қараймыз минус, яғни бұл минус таңбасынан басталады. Бізге керек оқшар 0-ден кіші аралық керек, яғни біз мына аралықтарды белгілейміз. Бұл есептің шешімі минус шексіздіктен 4 бөлінген 3-ке дейін, және 2-ден плюс шексіздік аралығы болады екен. Келесі оқшар 10-ші тапсырмаға келіп жеттік. Келесі есепте оқшар, бұл жерде қарайтын болсақ, бөлімдері әртүрлі екен, ә? Бөлімдер әртүрлі болса не істейміз деп айттық, ортақ бөлім береміз. Бірінші бұның барлығын сол жаққа өткізіп алайық, немесе бірден осы жерден бөлім берсек те болады. Қарандар, x минус 5, 2 минус x. Так, бұлардың ортақ бөлімі екеуінің көбейтінісі болады, ә? Яғни x минус 5, 2 минус x болады. Так, біріншісіне мен 2 минус x-тан беремін, мұнда x минус 5-тен беремін. Так, сонда менде не болады? 4, 2 минус x бөлімінде x минус 5, 2 минус x. Мұнда 3, x минус 5 бөлімінде 2 минус x, x минус 5. Арғарай оны оқшар жақшан ашамыз. Жақшан ашатын болсақ, 8 азайтылған 4x. Оршын бөлімі сол. Мұна жақта
3x-15 бөлімі сол, яғни сол деген бірдей деген білдіреді. Енді барлығын сол жаққа көшіреміз. Бөткені бөлімдері бірдей. 8 азайтылған 4x қарандар. Мынау азайту 3x болып өтсе, мынау қосу 15 болып өтеді. Өткені таңбалар өзгереді. Ал бөлімінде бізде не бар? x-5 бар, және 2-x бар. 0-ден үлкен. Ары қарай оқшар, бітеміз. Бірінші әріптермен жұмыс істеп аламыз. -4, -3, -7x береді. Ал 8-ге 15 болсақ, 23 бөлімінде x-5 және 2-x так, артық 0-ден. Все, оқшар барлығы дайын. Енді жаңағы 0-ге теңесулерді бастаймыз. Так, -7x қосылған 23 тең 0, x-5 бөлімі 2-x тең емес 0. Осы жерде оқшар -7x тең 0 азайту 23, -7x тең -23, 7x тең 23, x тең 23 бөлімінде 7. Мұнда оқшар әрбір көбейткішті 0-ге тең емес деп жазамыз, өйткені мына жерде тең емес 0 деп тұр, және арасы көбейту. X тең емес 0 қосылған 5, x тең емес 5-ке. Мұнда -x тең емес 0 азайту 2, -x тең емес -2, x тең емес 2-ке. Енді оқшар осының барлығын сан сәулесіне жазамыз. Так, бірінші мен 23 бөлінген 7 бұл примерно 3.7-ден 1. Олай болса, бұны бірінші жазайын, және бұл менде ашық нүкте болады, себебі бұл жерде қатаң түрде тұр, келесі 5-те бұл қатаң түрде, және 2-де қатаң түрде болғандықтан, яғни бөлімінде болғандықтан, бұлар менде не болады, ашық нүктелер болады. Енді таңбаға тоқталайық, ең соңғы теңсіздікке қараймыз, x-тің алды минус. Ал x-тің алды оқшар, мына жерде екі жақшаға жеке-жеке қараймыз. Бірінші жақшаның ішінде x плюс, мына жерде x-тің алды минус. Ал 2 минус бұл плюс болып кетеді, сондықтан біз плюстен бастаймыз. Плюс, минус, плюс, минус. Ал бізге не керек оқшар? Оң, яғни плюстер керек, сондықтан бұл есептің шешімі. Бұл 2-ден 3.7-ден 1 аралығы, және 5-ден плюс шексіздік аралығы x тиесілі. Күшті. Және оқшар, ең соңғы есепке тоқталамыз бүгінгі сабақтың. Енді осыны аккуратно асықпай дұрыстап шығара кеттік. Сонымен оқшар, бұл жерде 3 бөлім берілген, 3 бөлімі әртүрлі. Олай болса, біз олардың көбейтінісін аламыз. Яғни 11-ге мен неден берем? X қосу 3-ден және X қосу 2-ден берем. Дұрыс па? Ал x қосу 3-ке мына 2-нен берем, x қосу 1-ден және x қосу 2-ден берем. Ал мына ең соңғысына мына x плюс 1 мен x плюс 3-ден берем. Яғни не жетпей тұр, содан береміз. Сонда біздің есеміз бұлай болады. 11, x плюс 3, x плюс 2. Так, одан кейін қосу 2, x қосу 1, x қосу 2. Және мына жерде бізде таңба тұр, 3, x қосу 1, x қосу 3. Так, бөлімінде үшеуінің көбейтіндісі. Яғни бұлардың бөлімінде x қосылған 3, x қосылған 2, x қосылған 1 тұр. Енді оқшар алымдарын ықшамдауға кірісейік. Бірінші мен 11-ді жазып аламын да, сосын барып көбейтемін. X квадрат қосылған 2x қосылған 3x плюс 6. Яғни былай көбейттім бірінші. Опа, бірінші былай көбейттім. Сосын мынаған көбейттім, сосын мынаған көбейтіп шықтым. Жалпы, екі жақшаны көбейту формуласын мен көбейттім. Келесі 2-де дәл солай. X квадрат қосылған 2x қосу x плюс 2. Мына жақта оқшар 3. X квадрат қосылған 3x қосылған x қосылған 3. Енді оқшар бөлімі әзірге бөлімі менде осылардың көбейтінісі болғандықтан мен бұлай жаза салайын. Келесінде жақшаны ашам. Кеттік жақшаны ашамыз. 11 x квадрат қосылған 2 үшті осам 5. 5-ті 11-ге көбейтсем 55 x қосылған 66 қосылған 2x квадрат 2x-ға x-ті осам 3x болады. Оны 2-ге көбейтсем 6x қосылған 4. Мұнда 3x квадрат 3x-ға x қосылған 4x. Оны 3-ге көбейтсем 12x қосылған 9. Мошын бөлімінде сол өрнектер. Ары қарай, 11x квадратқа 2x квадрат қосам, 13x квадрат, 55-ге 6 қосам, 61x, так, 66-ға 4 қосам, 70.
Мына жақта оқшар 3х квадрат қосылған 12х қосылған 9 болды. Енді барлығын сол жаққа жіберемін. Же бөлімі. Так, 13х квадраттан 3х квадрат азайтамыз. 61х-тан 12х-ті азайтамыз. Және 70-тен 9-ді азайтамыз. Так, мында 0 қалады. Және бөлімінде сол сандар. Так, мінде не болды сонда? 10х квадрат қосылған. Так, 49х бола ма? 49х қосылған 61. Так, бөлімінде менде х қосылған 1, х қосылған 3, х қосылған 2. Бұның барлығы кіші 0-ден болды. Енді оқша жоғары жақты мен 0-ге теңестіремін. Сөйтіп мен оның дискриминантын табам. Кеттім, а тең 10, в тең 49, с тең 61. Так, дискриминант. Енді осы жерде маған калькулятор керек. Так, 49-дың квадратынан аптыстаймыз. 4 көбейту 10 көбейту 61. Опа, басынан. 49 көбейту 49. Так, азайтамыз. 2401 екен. Енді 4-ті көбейтеміз 10-ға, көбейтеміз 61-ге. Азайтамыз. Так, 2440. 49 көбейту 49. Азайту 2440. Осы мұқшар жоғары жақтан дискриминант теріс сан шықты. Минус 39 деген. Олай болса бөлімдерін біз 0-ге теңестіреміз. X қосу 1, X қосу 2, X қосу 3-ті 0-ге тең емес деп жазамыз. Яғни әр қайсын 0-ге тең емес деп жазамыз. Не үшін? Өткені мұнда бізде 0 тектірі. Сонда x тең емес минус 1-ке, x тең емес минус 2-ке, x тең емес минус 3-ке. Енді осылардың барлығын сан сәулесіне саламыз. Ең бірінші бұл минус 1, минус 2 және минус 3. Так, енді x-тің алдына қараймыз. X-тің квадраттың алды плюс. Және астындағы барлық жақшаның арасы плюс болғандықтан, оң жақтан плюс, минус, плюс, минус. Бізге керегі минус аралығы. Сондықтан бұл есептің шешімі. Минус шексіздіктен минус 1-нің және 3. Так, минус аралы керек қой бізге. Және қателесіп бара жатыр. Не оқшар? Мына жерде біз плюстерде емес, минустарды аламыз. Сонда мына минус 2 мен минус 3-тің аралығы болады екен. Күшті. Сонымен оқшар былай айтқан кезде бөлшек рационал теңсіздікті шығара аламыз деп ойлаймын. Яғни бұған байланысты кез келген есептер келетін болса, яғни барлығына бірінші ортақ бөлім беріп аламыз, ортақ бөлімдер болмаса, ортақ бөлім беріп алғаннан кейін барлығын сол жаққа жинаймыз. Яғни оң жағы 0 болу керек екен. Сол кезде біздің есебіміз шығады. Так, бүгінгі видеомыз оқшар ұнаса, пайдалы болса, оқшар достарыңызбен бөлісіңіздер, және де өздеріңіз комментарий жазып, лайк басып кетсеңіздер. Жақсы, сау болыңыздар, келесі кездескенше.